Биыл ел ордасы Астана қаласына 20 жыл. Шілде айында аталып өтетін мерейтой құрметіне үлкенді кішілі шаралар жер-жерде басталып кеткен. Бұл ретте облыстық кітапханада көрме ұйымдастырылды. Астана қаласының қалыптасу тарихы сәулет өнерінің ерекшеліктерінен және басқа да тың деректерден сыр шертетін 100-ден астам кітап көрмесі оқырманын елітті. Көрменің бірінші бөлімінде Астананың бүгіні мен ертеңі қамтылған, ал екінші бөлімде ел ордамыздың қалыптасуында елеулі орын алатын Нұрсұлтан Назарбаев жайлы болса, үшінші бөлімінде біздің елдің сыртқы әріптестермен байланысы хақында, дейді Лев Толстой атындағы Қостанай облыстық кітапханасының сектор меңгерушісі Ботагөз Бекболатова. Выставлены книги о связь между иностранной и с нашей. Көрменің төртінші бөлімінде Астана қаласындағы мәдени орындар мен нысандар жайлы. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл көрме елорданың мерейтойына орай ұйымдастырылатын барлық іс-шаралардың бастауы. Бүгінде Астана қаласы әлемнің мәдени, әдеби, әлеуметтік экономикалық орталығына айналған. Былтыр өткен халықаралық экспо 2017 көрмесі бұл сөзімізге айқын дәлел. Осы ретте алты құрлыққа алған асуымыз бен егемен еліміздің еңсерген жетістіктері жайлы паш еттік, дейді Қостанай облыстық мәдениет басқармасының басшысы Ерлан Қалмақов. И мы в очередной раз показали на весь мир наше достояние, достояние нашей республики за годы независимости. Салтанатты шараға қатысушылардың айтуынша, Астана ел келешегі үшін қабылданатын маңызды шешімдер мен бастамалардың орталығы, қазақстандық дамудың қайнары. Отандық бизнестің қарыштағаны халықаралық байланыстың күн санап нығайып келе жатқаны қуантады, дейді студент Бауыржан Қуандықов. Это очень хорошо, потому что прежде всего растет престиж нашей страны на этом фоне. Бұл көрме талайдың жігерін жанып, отаншылдық рухтың асқақтауына септігін тигізеріне дау жоқ.